істердің бәрі Аллаға аян болды. Сөйлеушіге әңгіме баян болды. Көзі қимай жинаған бай дүниесі өзіне жылан менен шаян болды. Кедейлерге қарайсың неге қырын, не үшін кедей қылды оны байқасырын. Сынау үшін жаратқан бай кедейді, бір-біріне салсын деп көздің қырын. Адамға күні қайдан көзбен тілден, қаңғырып әуре болдың іздеп елден. Көрген сөз, сөйлеген сөз бәрі күні, іздеуге қажет емес бөтен жерден. Өмірді қымбат қалған арзан саттық, жастықтың қадірін білмей босқа жаттық. Күнән арзан, сауапты қымбат сынып, обалға белшемізден күнде баттық. Бай болған бір шылын жанның қасы, жұмсайсың хақ жолына қатаң басып. Байлардың қолында жиған мүлкі, кем-кетік жоқ жітіктің сыбағасы. Бақташы қылып сені қойған Құдай, Құдайсыз бұл мал саған болмас оңай. Бір кедей ас таба алмай аштан өлсе, бөлемек соның құнын қайырсызбай. Кім қашар қаза жетсе көрге кірмей, мал қалар улап-шулап жаның ермей. Farқы бар желмен көктің арасындай, білген мен білмегендер болмас бірдей. Надандар не біледі мешел бүлік, мәз болар мал жиғанға 3-4 түлік. Болғанда қиямет күн айырылады, арасы жақсы жаман болып дейін. Жегеніне мас болып тауып нанды, алас бұрып бәрі жүр қинап жанды. Шарқ ұрсаң да дүниеде таба алмайсың, басқаға пайдам тисін деген жанды. Жақсы жаманның азығы, өлі тірінің азығы, уайым шайтанның азығы. Тәкәппар өзімшілді Құдай ұрар, адамдар мен істедім, өзім жеттім, еңбегіммен деп адасады. Құдайдың арқасында екенін естен шығарма. Құдайға берді тіле деген, ораза бітумен, тілек садақамен қабыл. Құдай айтып қойды, менен тілесең беріп тіле деп. Өзің жақсы көрген нәрсеңді мен үшін бермей, менен жақсылық көрмейсің дейді. Өзің сараң болсаң, Құдайдан жақсылық көремін деп ойлама. Ол заман сондай бір заман болды. Айтайын десең, тыңдаушы жоқ, тыңдайын десең, айтушы жоқ.